қандай сабақ? Математика сабағы, иә? Математика сабағы 3-ші А сынып. Балалар, үйге қандай тапсырма берді? 7-ші мысал. Бірінші жауабы қандай? Бірінші теңдеудің жауабы. Неге? 10-ды көтерейікші. Бірінші жауабы. Арман? Бірінші теңдеудің жауабы 10. Өте жақсы. Екінші теңдеудің жауабы? Екінші теңдеудің жауабы 6. Дұрыс па? Дұрыс. Үшінші теңдеудің жауабы? 360. 360. Дұрыс па балалар? Дұрыс. Ал енді балалар, бері қараңыздар. Мен сіздерге қазір бірнеше әріптер тұр. Көріп тұрсыздар ма? Осы ішінде белгілі бір сөйлем құрау керек. Қандай сөйлем шықты? Қай мұқият қараңыздаршы. Қандай сөйлем шығып тұр? Ал Құрылым күрделі теңдеулер. дұрыс айтты ма? Құрылым. Құрылым ба? Жоқ. Не болады? Келе ғой. Белгілеш кәне. Құрылымы күрделі теңдеулер. Дұрыс па? Астын белгілейміз. Қай сөзді алдық сонда біз? Құрылымы. Дұрыс. Жоқ ей. Оны алдық па? Құрылымы теңдеулер. Өте тамаша. Сонда бүгінгі біздің тақырыбымыз қандай екен балалар? Құрылымы күрделі теңдеулер. Ал енді олай болатын болса, сіздер дәптерді ашып, бүгінгі тақырыбымыз жазып, құрылымы күрделі теңдеулер деп жазамыз. Симасы астына жазамыз. Бүгінгі тақырыбымыз қандай екен? Құрылымы күрделі теңдеулер. Өте жақсы. Ал енді айтыңызшы ма, теңдеу дегеніміз не? Біз осы уақытқа дейін теңдеуді өттік қой, дұрыс па? Ал теңдеу дегеніміз жалпы не? Есіңізге түсірейікші. Балдар? Теңдеу дегеніміз жалпы бір белгісіз санды Табу. Яғни оң жағы мен сол жағында сіздерде өрнек болады, иә? Теңдікке. Яғни оң жағы мен сол жағы қандай болу керек? Тең болу керек. Олай болатын болса, бірақ бүгінгі сабақтың мақсаты балалар, сіздер бүгін сабақта күрделі теңдеуді қалай шешемін, қалай оны салыстырасыздар, күрделі. Түсікті ма? Ал енді күрделі. Осы уақытқа дейін біз сіздермен күрделі теңдеуді емес, қарапайым теңдеуді өткен болатынбыз. Сіздерге алдарыңызда, мен сіздерге қарапайым теңдеулерді қойып қойған болатынмын, дұрыс па? Ал енді қарапайым теңдеуді табу тәсілдері сіздерде алдарыңызда кішкене ғана кеспелеріңізде тұр. Дұрыс қой, ә? Енді қосындының мәні. Өте тамаша. Азайтудың компоненттері. Азайғыш, азайтының мәні. Азайтудың мәні ма? Айырманың мәні. Отыра қойыңыз. Көбейтудің компоненттері. Алихан? Көбейтуді ма? Кім бізге көмектесіп жібереді? Көбейтінің мәні. Қайталаңыз. Көбейтудің мәні. Так, бөлудің компоненттерін атап жіберіңіз. Бөліндінің мәні. Өте тамаша. Ал олай болатын болса, қосу амалының компоненті болған кезде біз бірінші қосылғышы табу үшін не істейміз? Балалар, қан есіңізге түсір жіберейік. Не істейміз? Екінші қосылғышты азайтамыз, өте жақсы. Ал екінші қосылғышты табу үшін не істейміз? Ал айта қойыңыз Ерасыл. Қосындыдан бірінші қосылғышты
Birinchi qo'zg'ishda Azaytamiz. O'tira qo'yinglar, shataspangizlar. Так, al endi qarangizlar. Azaytу komponentlarini olgan кезде ne isteymiz? Al, Omar. Azayғышты табушы не істейді? Айырмаға не істейміз? Қосамыз нені? Үшбұрыш дегеніміз не? Екінші. Жоқ, қосылмыз ғой бұл жерде. Азайтқыш. Азайтқышты не істейміз? Қанаға барады. Önce осы қоңыраудан барасың да тұрасың ғой, санады ма санаған жоқсың ба нешеден? Санамапсың. Так. Önce сен ше? Санадың ба? Санамадың, Олай болатын болса, қазір бізге 4 оқушы берілген екен. Әлия, Дәулет, Марат және Әсел. Қазір біз сіздермен өрнекті шығара отырып, кім неше рет барғанын білеміз. Олай болатын болса, бірінші мысалға Әлия қанша рет барғанын есептейді бізде. Келе ғой, Нұрислам, келе ғой. Так, жазамыз. Әлия, қараңыз кітапқа. Сөйлеңіз. Қатты сөйлеңіз. Тең. Жақсы, одан кейін не істейміз? 36-ны 36 мен не жазып жатсыз? 36 мен 12 санның нешеге тең? 3-ге тең. Өте жақсы. Одан кейін ұстап қойыңызшы таңбаны. Отырамыз. Так, өте жақсы. Керемет. Дәулет, жазыңыз, Дәулет. Әдемі жазамыз қалалар. Түзіп отырамыз. Аяғын сөйлейміз. 360-ты бөлеміз алтыға. Бөлеміз дейміз ба? Математика тілмен сөйлейміз, кәліке. 360-тен 6 санын бөлемізі. Өте жақсы жазыңыз. Өте жақсы. Ал. 20 санын бөлемізі. 3-ге тең. Ясмин, келесі кім? Қандай оқушы? Марат. Сөйлеңіз. Сен 20-ға тең. Жүз 120 мен 60 санның бөлінісі деп айтамыз. Нешеге тең? 20-ға. Сен 20-ға. 20-ға тең ба? 2-ге. 2-ге тең. Қателеспейміз, бала. 2 мен 38-ден көбейтеміз. Сен 76-ға тең. 76-ға тең. Келесі Айсұлтан шығады. Кітапты алыңыз. Айсұлтан кітап. Кім келесі бізден? Әсел. Әсел.
Сен неше рет барған екен, қазір білеміз. Айсұлтан айтады, неше рет барған. Отырыңыздар. Біттіңіздер ме? Болды. Он төртке тең. Дұрыс. Арай. Көбейтіндісі. Өте жақсы. Сонымен Әсел қанша деп барыпты? 140. Айтыңдаршы балалар, кім ең көп барған? Әсел. Жақсы. Көшіре беріңізші. Тольна қарай. Балалар, мен сіздерге мына жерде 2 теңдеуді жазған болатынмын. 2 теңдеуді қараңдаршы. Қандай айырмашылық бар? Мына қандай теңдеу? Және мына қандай теңдеу? Қолыңызды көтеріп айтайықшы. Так, Балжан. Бірінші тұрған теңдеу ол қарапайым теңдеу, ал екінші тұрған теңдеу ол күрделі теңдеу. Күрделі теңдеу, иә? Дұрыс айтасыз, бұл күрделі теңдеу. Бері қараңыздар, қалай шығарамыз бұл күрделі теңдеулерді? Біз осы уақытқа дейін сіздермен қарапайым теңдеу шығарып үйренгенбіз, еді, дұрыс па? Ал олай болатын болса, енді бұны қалай істейміз? Балалар, бері қараңыздар, қай сандарда ықшамдауға болады? Ықшамдау деген яғни бір санға келтіру деген сөз. Қай сан мен қай санды ықшамдауға болады? Кәусәрінің несін? Көбейтіндісі нешеге тең? 30-ға тең, иә? Өте жақсы. Яғни біз келесі ықшамдаған кезде балалар мынандай нәрсе шығады екен, қараңыздар. X пен, яғни ықшамдаймыз. Яғни бір санға кетіреміз деген сөз. Ықшамдау деп айтылады. 30 тең болады 210. Дұрыс па? Ал енді маған айтыңдаршы, осы жерде X не ол X бізге? 210 бөлім 30. Я, 210 мен 30 санын бөлеміз. Бөліндісі нешеге тең? 30-ға бөлген кезде X-тен бізде 7-ге. Дұрыс. Яғни өстіп шығарады. Енді мына теңдеуді шығарып береді маған. Енді шығарады. Сөйлеп отырып шығарамыз. 210-ды бөлеміз 30-ға. Бөлеміз 30-ға. X-тен 7-ге. Өте жақсы. Ал енді тексеріп көрші. Тексереміз, иә? Айтып атсыз ба? 7 мен 30 санның көбейтіндісі 210-ға тең. 210-ға тең. Сіз жазыңыз, ал енді тексермейсіз ба? Апай, мен мына аяқта 210. Мына аяқта да 210. Яғни екеуі қандай болады? Тең. Екеуі тең болады. Дұрыс шығар ма балалар? Дұрыс шығар. Өте тамаша. Сонда қараңыздар. Күрделі теңдеу шешу үшін біз не істеуіміз керек екен? Қарапайым теңдеуге келтіруіміз керек екен. Ары қарай сіздер шығара аласыздар. Дұрыс па? Олай болатын болса, қазір сіздерге үшінші мысал беріледі. Үшінші мысалды біз бекеміз. Мына тәсілмен шығарамыз. Жүкті, талдан және шығар деген әдіспен қолданамыз. Осы тұрайықшы орнымыз.
Үшінші тапсырма балалар. Ол теңдеуді шешесіздер. Сіздерге берілген теңдеу өте күрделірек бүгінгі тақырыпқа сай. Сондықтан теңдеуді шешесіздер. Бірінші теңдеуге тақтаға шығады. Нұрислам екінші теңдеуге шығады. Бота шығады. Екінші теңдеуге көрейік. Үшінші теңдеуге Оман. Үшеуін шығыңыз. Келіңіздер. Бірінші теңдеу, екінші теңдеу, үшінші теңдеу. Бота тақтаға. Бірі-бірден газ алтауы, я қазір үшеуін шығарамыз, одан кейін енді үшеуі шығады. Сондықтан так болды. Кітапты алдыңызға алсаңызшы, олар. Өте жақсы. Так. Омар қалды. Так, төртіншіне шығады. Бесіншіне. Мынаның ұшымызда бесіне шығады. Так. Қазір болғандарға қазір бағаларыңызды бірдеңе қойып берейін. Кәнекей. Жазғандарыңыз. Бітіріңіздер. Бітіңіздер. Үлкендеу болыңыз. Үлкендеу болыңыз. Үлкендеу бол, сәл-сәл. Үлкендеу болыңыз. Бағаланасыздар. Так, біреу қалып кетті ғой. Шығарыңыз беремін. Шығарыңыз. Так, өте жақсы. Кім болды? Дұрыс. Мынау дұрыс, мынау дұрыс. Так, мынакі балалар дұрыс па? Дұрыс па? Дұрыс. Түгел дұрыс па? Қараңыздаршы мұқият. Балалар қатесін түзеңіз. Қазір тоқтайды. Қай жерде қате кетті? Мына не істеген бұл шетте? Қызыл
сізге қызыл бор беріп жатырмын, түзеңіз. Тұра берсін ол. Не істеу керек? 120 бөлу X болу керек. Я, балалар, қараңыздар, орындарын ауыстырып жіберіңіз сіз. Ал сіз қазір 3 бұрышын орнына X тұр. Яғни бізде бөлінгіш табу керек, я, бөлгіш. Ал енді не істеу керек бөлгіш табу үшін? Бөлінгішті бөліндіге бөлу керек. Көрдіңіздер ма? Мына іште қате кетті. Түсікті ма сізге? Олар түсіндіңіз ба? Олар болатын болса, арай 6-шысын, жоқ, 6-шысын шығарады. Ерасын тақтаға. Дұрыс, шықпайды ғой. Егер сіз ананы тауып кезде, сіз көбейтуіңіз керек еді. Сіз орындарын ауыстырып жібергенсіз. Сондықтан үйтіп істеуге болмайды. Ол өріскер қате болып табылады, математика. Апай, 5-шісі қате. Так, 5-шісі қате, я? Қажеден қате кетті. Апай, Келе ғой. Так, ұрындашы. Тексермейсіз. Сөйлейміз. К қосылған 20. Қосылған деп айтамыз ба? Кімен 120-ның 120 қосылысы 120 мен ненің қосындысы? Көбейтіндісі ма? Бөліндісі ма? 20 мен 4 санның бөліндісі. Қос дейді, тең нешеге? 150-ге 150-ге тең. Қалай шарасыз, қалай ақшымдайсыз? Не істейсіз? Қарапайым теңдеуге келтіруші не істейсіз? Не істейсіз, бота? Бота көз не істейсіз? Ақшамдау керек, я бұл жерде. Қай нәрсені ақшамдаймыз, балалар? Не істейміз? Бөліндісін. Дұрыс. Қолыңызды көтеріңіз, бірақ Ерасыл. 120 мен 4-тің бөліндісі нешеге тең? Қой, 120 мен 4-тің бөліндісі нешеге тең? Қазір бізге көмектеседі? 30-ға тең. Яғни бізден не шығады? К. Балар қараңыздар, егер сіздер өлшем бірліктерді ауыстырып жіберсеңіздер, дұрыс болмай қалады. К қосу 120 дейміз ба? Қайттан жазамыз сонда біз мына жерді? Не істейміз? 30 дейміз, бота 30 дейміз. Жаңа айтып, ықшамдаған кезде біз бір санға келтіреміз деді. 120 мен 4 санның бөлінісі нешеге тең? 30-ға. Ары қарай не істейміз? Тең.
жазыңыз. Тең 150. Ал енді осы жерде қандай амал орындалып тұр мына шетте? Қандай амал орындалып тұр? Қосқан кезде біз неге қараймыз? Қосындысы. Бізде қайсысы біріншіге қараймыз ба, екіншіге қараймыз ба? Біріншіге. Яғни сіз не істейсіз? 150-ден жазыңыз. Тоқтай тұрыңыз. Сізге табу керек қой, я жазбадыңыз ғой. Көтен. Балар дұрыс жазып жатыр ма? 150-ме тең бола ма 30-ға? Ода сіз не дедіңіз маған? Не істейміз? Тоқтай тұрыңыз. Азайтамыз, я? Саспаңыз. Астан саспаңыз. Болды, көмектеспейміз, болды. Өзі шығарады. 120. Сөйлеңіз. 120 қосылған 120. Ona 120'nin 4'ten bölündüsü. 150'ge 150'ge тең. 150'ge тең. Ал астына тексеріңіз енді. Бірінші қай амал орындалады? Бөлу. 120-мен сөйлеңіз. 120'nin 4 tane bölündüsü 30'ga 120'nin 30 tane bölündüsü 150'ge teң. Өте тамаша, жақсы. 150'ge тең. Яғни 150 тең 150'ge. Так, отыра қойыңыз. Өте жақсы. Так, ішке шатаспаңыз. Тоқтай тұрыңыз. Кітабыңызды алып келіңіз. Бері қарай. Қалғандарымыз жазамыз. Сөйлеңіз. Жақсы жауабымыз 40 bilen Дұрыс жазбайсыз ба? Ары қарай. Не істейсіз? Қай жерді құшандаймыз? Мына екеуінің Ол мына екеуі деген аты бар шығар бұның? 40 пен 3 санының көбейтіндіз 120-ға тең. Жазыңыз мына жерге. Тең 6. Қандай теңдеу шықты сізге? Қарапайым теңдеу шықты. Қалай табасыз? Сізге осы жерде қарапайым теңдеудің ішінде X не болып тұр? 120-ны бөлеміз 6-ға. Жазыңыз. Әдемі жазамыз. Қалай болса солай емес. Омар, әдемі қылып жазамыз. 120-мен әдемілеп жазамыз. Так, сөйлеп кетіңіз де сіздер. Нешеге тең? 120-мен алсаңыз 20-ға тең. Бізге 5-ші мысалға көзімізді қарайып, көзімізді тігіп қарайып. Сызба бойынша өрнек құр дейді.
амалдарын орындауын білетін өрнектің мәнін табасыздар. Міне сіздерге тура осында 5-ші тапсырма тұр. Дұрыс па? Осы тапсырманы орындаймыз. Өрнекті құрамыз. Бесінші мысал деймізді, өрнекті құрамыз. Өрнекті құруды білеміз, дұрыс па? Апайламаймыз, болды, дәптерлерімізге салыңыз. Сызамыз өрнекті. Сызбайсыздар сіздер, не істейсіздер? Жазасыздар, өрнек құрасыздар ғой бұл жерде. Өрнек құру. Өрнек құраймыз. Оны білеміз, дұрыс па? Кеттік. Кім болды? Bir bal. Келесі. Молодец. Bir bal. Жырасы. Келесі. Апай не болды? Bir bal. Daha da bir жолға жазамыз, есіміне түсіріңіз. Тез-тез өрнекті құрып жіберші кәне. Балалар біраздар қиналып жатыр. Яғни Апай болдым. burada kaz var. Böyle dur, bu işine dur. Болдыңыздар, иә? Барлықтарыңыз жақсы. Ал енді бер қараймыз, балалар. Бәріміз бер қараймыз. Келесі тапсырмаға көңіл аударайықшы. Бүгін біз сіздерге берілген 6-шы тапсырма. Так, оқиды 6-шы тапсырманы. Жасмен оқы. Тапсырманы орындау қабырғалары 4 сантиметр және 3 сантиметр болатын тік төртбұрышсыз. Оның периметрі мен ауданы бар. Так, сіздерге мынандай сұрақ. Периметрді қалай табамыз? Тік төртбұрышы периметр қалай табылады? Қолымызды көтереміз. Балжан. Периметрді А қосу Б жабылған. Ал енді А дегеніміз не, Б дегеніміз не? А деген жері, Б деген ұзындығы. Периметр 3 тәсілмен табылады. Бірінші А қосу Б қосу А қосу Б. Екіншісі А қосу Б жақсы жабылды көбейту 2. Екі тәсіл. Үшінші А қосу Б жақсы жабылды қосу жақсы ашылды. А қосу Б жақсы жабылды. Өте жақсы. Яғни біз негізі 3 тәсілмен деп негізгі 2-ақ тәсіл бар, балалар. Сіз А қосу Б қосу А қосу Б жақша жабылған деп, сол ол 2-ақ тәсіл, сол бір тәсіл болып есептелмейді. Түсініп отырсыз ба? Сондықтан 2-ақ тәсілі бар. Ұзындыққа енін қосып, оны 2-ге көбейтеді. Болмаса ұзындыққа ені қосу, ұзындыққа ені, иә?
түсінікті ма? Сіздерге берілген тік төртбұрыш. Тік төртбұрыштың ұзындығы неше? Ұзындығы неше? Ұзындығы 4 см. Ені неше? 3 см. Олар болатын болса қазір қарындаштарды алып, сызғышпен әдемілеп тұрып, периметрдің бірінші сызып аламыз. Тік төртбұрыштың периметрін сызып алғаннан кейін периметрмен аудан табамыз. Ауданды қалай табамыз? Есіңізге түсіріп жіберейік. Аудан. А мен бұны көбейтесің. А мен Б дегеніміз не? А қабырға ұзындығы, Б ені. Яғни ауданды табу үшін не істейді екенбіз? Ұзындыққа енін көбейтеміз. көбейтеміз. Отыра қойыңыздар. Кеттік. Кім болды? Жақсы. Ал, ойланамыз. Так, бірінші тақтаға шығады. Так, шығыңыз. Біріншісі. Так, екіншісі. Так, Гүлдана екіншісі. Өшіре салыңыз. Так, төртінші шыға тақтаға. Так, балжан шығады. Бізде шығады. Кім тақтаға шықпады? Қазір шықты. Қазір шығады. Төртенізді жерге тұрыңыздар. Міне бор, міне. Міне төртенізді әдемілеп. Так, қой тұрыңыз. 120. Келесің? Так, мынауымыз дұрыс емес. Мынауымыз мына жерде жазылады. Мынауымыз мына жақта. Дұрыс жазу керек. Қателестіңіз. Қанша болды? Так, тексер жедік. Қарыз сұрадық па? Қарыз сұраймыз. Так, 4, 9, 0, молодец, өте жақсы. Мәнісі қойдана. Так, келесі. Жақсы. Так, 0, 5, 7. Так, дұрыс. Өте жақсы. Тоқтай тұрыңыз. Мына жерде 3 бола ма? Неше болады мына жерде? Біз алтау ойдағы ше, сол кезде мына неше болады мына жерде? 2. Ага, 2. Дұрыс. Болды, қойды бәрі. Дұрыс.
қойыңыз. Так, болды, отыра қойыңыздар. Так, бізде Кәусар қалды. Кәусар, болыңыз тез. Неше шығу керек сізде? 9 бір, иә? Так, 0-ден 9 аласыз ба? Жоқ, не істейсіз? Сұраңыз қарызға. 0-ден аламыз қарызды? Жоқ, мындықтан аламыз қарызды. Мынаға береді, иә? Қойзынаға нүктені. 100-дік 10-дыққа береді. Ал енді 10 болды. 10-нан 9 азайтқан кезде 1. Арғарай, значит, неше қалды? 9. 9-дан азайту керек. 3-ті. 9-дан неше азайтамыз? 3-ті. Любой санды азайтамыз. Қанша болады? 7. Азайтасаш любой санды. Кез келген санды жат. 6 дейсінші, 6 дейсам. 6. Ал 9-дан 6-ны азайтсан неше болады? 3 болады, иә? Жазыңыз 3. Ал енді мына жерге 10 емес, мына жерге 9 қалды. 9-дан неше азайтасың 3 болу үшін? 3 дұрыс отырамыз. Қанша азайтамыз? Дұрыс, молодцы. Қане, дұрыс. 6. Жазыңыз. Дұрыс, молодец, өте жақсыңыз. Так. Дұрыс, отыра қойыңыздар. Қане. Ой, молодец, Інжу. Өте жақсы ма, Інжу? Өте жақсы, отыра қойыңыздар. Болды, уақыт кетті. Бітті, болды. Балалар, отыра қойыңыз, отырыңыз орнына. Жақсы, өте жақсы, молодец. Так, енді балалар беріңіз. Бүгінгі сабағымыз бітті, иә балалар? Беріңіздер. Сабақ біткен кезде кішкене шашақ қалғандарыңызды біліп тұрмын, бірақ сонда да балалар кішкене үзіп отырайықшы бәрі.